Мен Жайда Жайдан каналдастар, мен 8 маған наурызға берілген сыйлықтар. Осындай бір әдемі пакет. Ой, әдемі пакет осы жылтырап тұр. Көрініп тұрған шығар сіздер. Бұл бітей міне жылтырап тұр. Осындай әдемі күйрілі ағама кеткен әдемі. Әдемі. Арт жағы да мынандай. Мынандай асты. Мына жерлер тор. Қазір мен бұны аударып тастайын. Тоқтай тұрыңыздар. Жүзін көрсетемін тағы. Міне мына үстіне салып қойдым. Қазір келесіні көрсетемін. Ой. Енді сосын маған осындай бір қуыршақ берді. Бір бала берді, атын ұмытып қалдым. Осындай міне. Әдемі. Ақтамшақ тесті қалады. Мынандай сосын бір асық берді. Ашып көрсетейін. Осындай көрініп тұрған шығар сіздерге. Осындай. Міне. Міне. Міне мынандай бір сосын пакет. Бұл пакетті бүтін салып кетіп осындай. Осы жері асылынады. Осы жерде тағы бір пакет бар. Міне. Әдемі. Көрдіңіздер ма? Міне тақшаға пицца болады. Әпекем сыйлады маған лапурикан. Білмеймін не екенін. Сосын міне ол және мына ішінде не болды дейсіздер ма? Бұның осындай бір әдемі пакет. Бұның ішінде алып тастағам. Бұның ішінде не болды дейсіздер ма? Қазір көрсетемін. Пакет қояйын. Әкелдіріп. Білмеймін, сонда әкем болады мен, менің білмеймін. Бірақ бұл үстіне басылып жатады. Мен жазып қойдым. Міне осындай бір пакет, осындай бір сумка мынандай. Мына жері бірдеме мынандай. Анам сыйлады. Міне ананы ағам сыйлады, апам сыйлады. Мынандай. Бұл жоқ, әпекем сыйлады, ағасы әпеке. Ішінде лөжімдер бар. Қазір көрсетейін сіздерге. Міне мен біреуін ашып тастағанмын уже. Бұл мынандай қатпайды. Қазір енді екіншісі не? Бұны екіншісін әпекем алып кетті қайтадан өзіне. Жай алып кетті. Сосын міне үшеу ма, төртеу ма сондай. Кейбіреулерін өзім ашып қойған әдейі. Осындай түстері бар. Қоңырмен мынандай. Өзі қосылып тұр. Міне төртеу осындай. Әдемі түс. Егер мына сіздерге ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Соны сосын айтамын. Мына түс әдемі орташа. Мынау түс. Мынау түс әдемі, мынау түс әдемі. Міне мынау түс әдемі, мынау кішкене ғана әдемі. Қазір мында тағы бар шығар. Міне. Осындай там кейбіреулерін өзім ашып тастағанмын. И мынандай түс бар тағы. Әдемі. Әдейі қойып жатырмын сіздерге. Көру үшін қандай түстер. Міне осындай түс. Қызыл сары түс. И осындай. Бұл не деп ойлайсыздар ма? Бұл вот мынау дегені ананы бүйтіп ашты да ананы себетіп мына жерде деймін бар бір. Сол тұмау тиген. Міне тұмау тиіп жүр. Сеппей жүр. Өйткені сепсе одан да ауырып кетеді. Мынау тағы кесетін жақты өзім істегенмін. Бұны міне осындай бір. Деме қазір. Бірақ толып кетіпті. Бауырларым толтырып тастаған ғой. Көрсетейін ма? Міне бауырларым, бірақ осыларды көрініп тұрған шығар, осыларды сумкама бірақ салып тастапты. Қағаздарды міне, и осындай түс міне. Және көрсетпепті. Қаттаған жоқ. Мынау да қатқан жоқ, мынау да қатқан жоқ. Қазір ойнап көрейік. Қайсысын ойнаймын дейсіздер ме? Мен ағын ойнаймын. Ағы маған қатты ұнайды. Кейбір достарым айтады, ағы ұрдашки дейді. Бейбарыс пен Серік деген бала досым. Бейбарыс ағам, ол менің ағам, досым. Сол 4 класс, сол айтқан ол. Ақ ұрдашки деп. Ал Серік менімен оқиды. Бірақ та сол да сөйтеді. Ұрдашки деп ақтар. Кейбіреулері де айтады. Ұмытып қалмапты. Ұмытып қалам. Ой. Қазір алып алайын астында. Қалды міне. Тоқтай тұрыңдар да ашып алайын. Ой, міне ашып болды. Ашып болды міне. Күшті. Байқаңыздар, және маған ашып жатқанда жүн түсіп кетті. Білмеймін, бір жерде жүн түсіп кетті. Маған бірдеме тисе, созылмай бітіп болып қалады. Мен өз қолыммен жасадым. Ана бір шелекте клей бар ғой, сол, сосын сода. Соған анадан қарсы тимес деп. Бүйтіп, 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 бүйтіп. Ана аламын. Аламас. Аламас, аламас. Ай, най, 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 най. Най, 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 най. Күшті. Аяқты қимылдат, қимылдат, аяқты қимылдат менің әнімде. Егер де кімге де бұл видео ұнайды, қазір тез-тез жинап тастайын, әйтпесе уақыт өтіп бара жатыр маған. Міне жинап тастадым. Егер де кімге де бұл видео ұнайды, астына жазып лайк басып кетіңіздер. Еще мен комментарийіме жазылыңыздар, ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.